Достар, бұл видеода көрсетілген заттар барлығы өмірге қаупі бар нәрселер. Азартный ойын, автомат, ешқандай нәрсе ойнамаңыздар, достар. Бұл қазір ғана бірінші бөлім. Алдағы бөлімдерде бұндай азартный ойындардың қандай өмірге қаупі бар екенін түсінесіздер. Так, ема, балық аулайын деймін, адасып кеткенімді айтамын да. Еба! Мына қарайып кеткен ба, немене бәле күнде жүре беріп десең, мә, бүгін скинім қаяқта менге, Майнкрафт чё-то жаман қуып жатыр біздерде ше. Стивтің скинмен жүрген сәл біртүрлі екен, өзімнің скинім болмағаннан кейін. Так, бір балық ауламағаннан кейін ондай гәп та, Обязательно бір балық аулау керек болып тұр ғой. Так, бір балық аулап кетейінші, бір балық түсінші. Как раз бүгін ұзын қармақ алып ше, кәдімгі талдың төбесінен шығып балық аулайтындай ше. Так, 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 біздерде қаяқтан бір жақтан балық келе ма, келмей ма? Так, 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 так. Достар, биыл бүгін балық келмейді ау неме? Чё-то мәш. Келетіндер, келетіндер, келіңдер, келмейтіндер қалыңдар. О, бір балық келеді, бір балық келеді. Тарт! Опа! Бір балық қоржында, достар. Ебой. Хей, бірге сәлем, достар. Сізбен бірге бұл мен Ринат KZ. Чё там, қалайсыңдар, достар? Бүгін біздер ауылда жүрміз, достар. Так, короче, бір балық, как раз қарным ашып кетеді. Так, грядканы жинап қойыпсыздар, молодец. Так, чё мыналар? Чё, не істеп тұр мыналар? Балығымды сундугыма қойып келейінші. А, тут мына есікті ашайын. Так, опа. Так. Так, Майнкрафттың дауысын азайтып тастайық. Так, сақ қояйын бір балық қоржынымызда. Неға бір есік сатып алу керек еді? Сатып алмай ақ қояйын, бір творческийден бір есік қоя салайық. Так, қызыл есікке мынандай есік жараса ма? Чё, мынау не есік? Ош! Чё, қандай есік мынау? Ой, кет, мынандай есік қоямын, болды, всё. Так, ош, немене білем мынау? Жителдер, чё за аппарат мынау? Ебать, Ринат, мына аппараттың ішінде ше 5000 теңге ұтып аласың ғой, прикинь. 5000 теңге қой, ей, не мынау? Короче, ақша саласың да ішіне. Сосын ақша шығарып аласың, прикиньте. Еба, қой, ей. Қанша теңге салдың сонша? 500 теңге салғансың ғой, 5000 теңге ұтып алдым. Еба. Еба, база жоқ, е? Так, мен де ақша салып көрейінші, так. Чё, бүгін қалай ойнайды сендер? Үйреніп алдыңдар ма не? Ринат, бұл вообще потолок екен. Бұл кім алып келді вообще бұны ауылға? Мен алып келдім, чё там? База жоқ, база жоқ. Сонда бұның ішінде талап ақша бола ма? Ұтасың ба сонда натуре? Ұтасың, досым, қорықпасайшы. Мақұл, көрейік. Так. Так, ақшамды салдым. Так, так, енді мына, опа! Ей! Давай, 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 давай. Давай, жеті, түсші жеті. Ебать, достар! Мә, мынаны қараңдар, 6. Еба, 6 есе қылып алғансың ғой. Мә, мынаны қара, еба, жителдерді потолок қой, бүгін басып жұмыс істемей, осыны ойнай берейік та, жатып алайық. Соны айтамын ба, е? База жоқ, мынау потолок екен. Ебой, деньги, деньги. База жоқ, мына ақша. Мен 2 күндік жұмысымды, достар, 20 секундта тауып тастадым ғой, прикиньте. Айбай, мынау жынды екен, Жақсы, жителдер. Мен ана ауылға барып қайтайын машинамен. Потом соған мына ойындар маза жоқ екен. Еба, достар. Потолок, потолок. Так, так, так. Опа, шаңдатып, давайте. Так, мына үйді сатып жібердім алдында. 4 миллионға ма кетті. Мына аяқ, жителдер, чё там, не болып жатыр? Малдар көбейіп жатыр ма өзі? Аман, аман есен ба? Ринат, қалай жағдай? Еба, ішім ауырып жатыр. Қалай жағдай? Жақсы, ішің ауырса баршы тіс шай. Чё там, жителі, мына жақта не болып жатыр? Қалайсың, Ринат? Нормально, 2 малға көбейдік қой. Өзіңді малмын деп тұрсың ба, досым? Ана жақта менің атым жүр ғой. Мал болғанда, досым, короче, чё там, қалай болып жатыр жұмыс? Не, жұмыс деген надоел екен ше. Жұмыс істейсің, жұмыс істейсің, қазір кешке 1000 теңге табасың, надоел. Саған бір вариант бар, досым, айтайын ба? Айтшы. Короче, біздің ауылда бір аз, в общем. Ол қандай ойын сонда? Короче, ақшаң, мысалы, 500 теңге саласың ба, 5000 теңге толасың, прикинь? Қой! Қоймаймын, конкретно мен бағана тауып алып келдім, базар жоқ. Мен ше сонымен айналысып ше миллионер болып кетемін ау деймін. Дано, Ринат, көрейік та оны. Сен жұмысыңды істеп жүре бер, не қыласың? Ринат, өтінемін. Онда бір кіргізуші маған бір 1000 теңге беруің керек қой, сосын кіргіземін сені. Болды, беремін ғой. Болды, болды. Все, ана жаққа барып келейін мен. Так, үйге бір барып қайту керек екен, иә? Мына шеттердің барлығына бір барып қайту керек екен. Так, жительдер, сәлем, сәлем, сәлем. Так, үйге бір барып келейін. Так, үй жақ не болып жатыр біздерде? Барлығы аман ба? Бассейннің суын тазарту керек. Новый бассейн салдырамын. Анадан ақша ұтсам, мен бассейн салдырамын. Ема, сосын зор болады. Так, ашайық. Так, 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 так. Мына үйдің ішін кәдімгі плотно ремонт жасамасам кәдімгідей ше. Ема, евро ремонт қылмасам, мына үйдің ішін ше кәдімгідей новый компьютер алып, мә, пландар көп. Ана ақшаны ұтсам, ақша болды. Мә, в общем, мына бүйтіп барып келейік. Так, бұл үй нормально. Так, бүйтіп мына жақты жауып кетейікші. Так, былай, былай, былай. Все. Жоқ, кіретін есікті былай жауып кете саламыз. Все. Ешкім пока кірмей тұра тұрсын. Жительдермен мына ойда жительдермен бөліссем зор болар еді. Чё там, жительдер, не болып жатыр, не жаңалық? Ма, Ринат қазір ғана грядканы жинап біттік. Надоел болып кетті күнде жұмыс істеп ше. Жігіттер, жұмыс істеп шаршадыңдар ма? Иә. Онда мен сендерге, короче, менің ана ауылда, прикиньте, ойын бар, короче, автомат ойын ғой, ішіне 500 теңге саласың, 5000 теңге шығарып аласың 20 секундта. И 5000 теңгені тағы саласың, 50 мың шығарып аласың ғой. Ана 50 мыңды салып тағы 500 мың шығарып аласың ғой, прикиньте. Ана 500 мың салсаң, болды, болды, түсіндік. 500 мың салсаң 5 миллион болып шыға ма? Қаяқтан біліп қойдың? Көбейтіп жатсың ғой бара-бара. Короче, сондай ема, потолок игрок, ойын екен ше. Чё там, желанияларың бар ма? Давай көрейік та. Барлығын ақшаларыңды алып шығыңдар, мен сендерді апарам. Давай кеттік. Давай. Пам-парам-пам-пам-парам-пам. Мына машинаны сатшы, бұдан да зор дрифтовать ететін машина аламын ғой. Мынаны қарасаңдаршы, достар. Түсіп кетпе, түсіп кетпе. Опа! Ебой! Грядка! Қабылдаңдар, жительдер! Мәш! Мә, есік ашылып қалды. Так, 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 түнде, түні болып, кеш батып қалды ма не? Чё там, жительдер, не болып жатыр? Ема, Ринат, 5 теңге ұтып алғансың ғой. 5 теңге, фигня ғой. Жительдер, кім қанша ұтты? Кім потологын айтыңдаршы? Мен 20 мың ұттым. Мен 30 мың ұттым. Мен 50 мың ұттым. Мен 500 мың ұттым. А? 500 мың? Да ну, қайсысын 500 мың ұтқан? Кән, кән, кән. Мен, мен, мен. Да ну, қалай ұтып алдың? 50 мың салып, 500 мың ұтып алғансың ғой, рисковать етіп. Да, ну, ешкім ұтылған жоқ па сонда? Пайда бұл жақта ұтылмайсың ше. Отырай, отырып алып, 50 мыңды ұстап алдық қой. Базар жоқ еш. Мына автомат натуре зор екен, иә, жительдер. Давай мен ақша салып көрейінші. Так, 6, так, 6, 5 мың бар ма? Так, так, так. Так, ема, да, ну, 16. Он есе қылып шығарып алғансың ғой. Да, ну, сонда мен 5 теңге салып бұған, достар, 50 мың ұтып алдым. Ебать, 50 мың. 50 мың. Мә, жительдер, 50 мың ұтып алғансың ғой. Так, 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 так. Мә, ема. Жеге, ертең ойнаймын мен бұл. Ертең тағы ақша алып келемін ше. Ана грядканы жинаған. Ертең де ойнаймын. Давайте мен ұйықтаймын. Айбай, 16, я-мое. Достар, мынаны жуу керек қой біздерге. Мына автомат жақсы болды негізі. Так, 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 жігіттер, қой, күте тұршы, мен бірінші бастаймын дедім ғой, я. Так, так, 500 мың сап көрейінші. Так. Ей, ей, жеге, ұтылып қалдым. А? Ұтылып қалдым. Да ну. Қайта істеп көрейінші. Так, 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 так. Ей, ақшам кетіп қалды барлығы. Ақшаларым, ақшаларым, мә, жеге, қарызға 5 мың теңге бере тұрыңдаршы. Мә, ойнашы тағы. Так, так, әкел 5 мың теңге, салып көрейін. Так. Ұтылып қалдым. Ебать, ну. Жабы жоқ. До конца ойнаймын. До конца ойнаймын қазір. Давай, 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 давай. Ұтылып қалдым. Қуасың. Давай, мен көрейінші. Давай енді, мен көрейін. Так, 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 так. Қанша салып көрсем болады? 1000 теңге салып көрші, көрейік. Так, 1000 теңге салдым ал, көрейік ал. 7, 8. 2000 теңге ұтып алдым ғой, қарасай. Мә, сен көтің жеңілеген, е? Соны айтам. Так, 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 2000 теңге салып, 2000 теңге салып, бә, 20 коэффициент көріп шыққан. Так, так, так. 20 мың ұтып алдым. Чё там сен ойнай алмайсың ба не сонда? Қаяқтан біледі ш? В общем, 20 мың ұтып алдым, жетеді сол бүгін маған. Қайттым мен. Мына жительдердің дауысы немене бөлек шыға береді, шыға береді. Мә, мыналарың әлі тұр ғой, е? Жительдер, сендер шаршаған жоқсыңдар ма? Базар жоқ, мыналарың. Мыналарың кәдімгі потолок екен, еш. Жаңбыр жауып тұр, жаңбырдың астында ойнай берген, еш. Бұларға мен бір бәле істеп берейінші, так. Жүрегім сені ғана, сені ғана, сені ғана сүймейді. Хей, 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 деп қоясың ғой. Так. Житель ренжи қоймас деген ойдамын. Так, опа, сет 2. Ойбай, сет 2. Так, ойбай, сет 3 дей салайыншы. Сет 4. Вот, сет 4. Ой, мына аяқтағылар жаңбырдың астына қалдыңдар ма не? Ой, бауырларым. Бауырларым, тамырларым, сендерді ұмытып кетіппін ғой. Так, болды ма? Все, ей, че там, жительдер? Так, қашыңдар, қашыңдар, қашыңдар. Че там, кім не ұтты? Е, Ринат, мен, короче, 500 ұтып алдым тағы. Да, ну сен ше? Мен қадалып қалдым. Е, қуасың ба, дұрыстап ойнамайсыңдар ма енді? Кә, мен, мына қара, мен көремін қазір. Так, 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 500 теңге салып көрейін. Так. Ош, қадалып қалғаным қалай кетті? Күте тұрыңдар, үйіме ақша алып келейінші. Че, не бар мына жақта өткізетін? Так, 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 ақша, ақша. Ақшам қадалып қалған қалай кетті сразу, е? Так. Мына матикамды қой, тіге салайыншы мен. Так. Матикам, матикам тігем ал. Так. Ош. Ұтылып қалғансың ғой, е? Да ну. Ема, не, е, жеге күте тұрыңдар. Не, ана новый үйіме барып ақша алып келем. Машинам қаяқта? Так, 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 так. Новый үйге барып ақшамды алып келейін. Опа. Врун, врун, врун. Врун. Топ-топ көңілге аппақ арманды, дара өскен қайыңға ұзақ қарадым.